Қызылорданың орталығындағы Жалаңтөс Бахадыр көшесінің тұрғындары бар баспаналарын тастап, жалдамалы пәтерлерге көшіп жатыр. Өйткені 5 қабатты тұрғын үй жылусыз қалған. Сондықтан қақаған қыста тұрғындар балаларын көрпеге орап, өздері тон киіп жүруге мәжбүр. Бұл жағдай 4 жылдан бер қайталанып келе жатқан көрінеді. Жылу мекемесі бізден кінә жоқ, шіріп кеткен құбырларды ауыстыруға жетпейді. Бірақ халықтың қолында күрделі жөндеу өткізетін қаржы жоқ. Шенеуніктерден қол созып жатқан шамалы. Мөлдір Қожахмет тозығы жеткен үйдің тұрғындарымен кездесіп келді. Алла апайдың бұл үйде тұрып жатқанына 25 жыл болған. Осы уақыт ішінде жылуға қарық болғанымыз шамалы дейді. Ал биыл жылу мүлдем болмай қалған. Енді ол кішкентай немерелерінің денсаулығына алаңдайды. Вот как началась зима. Қыс басталғалы жылу жоқ. Бір бөлмеде тек жылтқыштың көмегімен отырмыз. Ал басқа бөлмелерде жүру мүмкін емес. Үйдің салқындығы сондай тамағымызды дайындап дастархан басына келсек, мұздап кетеді. Тұрғындар мән жайды айтып талай мекеменің табалдырығын тоздырған. Алайда құзырлы орындар тек келесі жылдың жоспарына енгіземіз деп құрғақ уәдемен шығарып салатын көрінеді. Жылу жоқ. Тұрбаланың бәрі шіріген астындағы. Бұлан есіктеріміз жалмайды, подъезд есіктері. Жылда ары жазып, қалалыға кімге де барам, жылы орталығына да барам, бірақ ұшқандай нәтиже жоқ. Жылда жаңағы өте берет, астын ауыстырамыз. Совет үкіметінің кезінен келе тұрған жағдай осы. Енді мынау жеке меншікке өткеннен кейін өздерің қалай істесеңдер, солай істеп алыңдар дейді. Қызылорда жылу электр орталығы мемлекеттік кәсіпорны болса, қаладағы барлық көпқабатты үйлерге 82 градус температурамен жылу беріп тұрғандығын алға тартуда. Үйге жылуды жеткізіп берді, ал қалғаны пәтер иелері кооперативі мен тұрғындардың жұмысы дейді мекеме директоры. Тұрғындар мен жаңағы пәтер кооперативінің ортасында келісім жоқ. Оны жаздың күні енді алдына қыста да сондай нелер болған шығар енді жағдайлар. Соған байланысты жаздың соң ауыстыру керек ғой өздері. Үйге жылу барып тұр. Ал берекет арай пәтер иелері кооператив болса, тұрғындарға мән-жайды түсіндірудің орнына ат тонын ала қашып отыр. Канализация мен водопроводымызға мен жауап берем. Кісқа істей алмайды оның астын. Тем более Бахадурдың астын бәрі шіріп тұр тұрбалар. Ауыз суы да канализациясы общий дом негізі ремонт керек. Осылайша тұрғындар қақаған қыста бір бөлмеге тығылып бүрсең қағуда. Кейбірі амалсыз пәтер жалдауға мәжбүр. Өйткені балалары аурушаң болған. Ал жағдайды бақылап жұмысты ұйымдастыруға тиіс пәтер иелері кооперативі болса, мәселеден басын алып қашып отыр. Қысы жазы жертөресі кәріз суынан арылмайтын тұрғындар енді үйдің қабырғасы жарылып сыр береді ме деп үрейленеді. Мөлдір Қожахметова, Қайрат Рабаев, 7-ші арна, Қызылордадан.